Ақмола облыстық перинаталдық орталығына шала туған сәбилерді күтуге арналған медициналық жабдықтар табысталды. Құны 56 миллион теңгеден асатын аппараттар жиынтығы Rixos Baravoya 2014 қайырымдылық велошеруі кезінде жиналған қаражатқа сатып алынған. Тақырыпты тілшім жалғастырады. Ақмола облысы перинаталдық орталығында өткен жылы 5000-ға жуық сәби дүние есігін ашқан, оның 8% шала туылыпты. Дәрігерлердің арқасында басым көпшілігі аман қалған. Бұл орталық тек Көкшетау қаласының тұрғындарын қабылдауға қауқарлы болатын. Енді жаңа қондырғылардың арқасында олардың саны едәуір көбейді. СИПАП деген оборудование бізге демалатын кислород көмегімен сондай бір заттар, сосын дозатор инфузомат дейді олардың талайы келді. Сондай үлкен бізге қажет күнделікті осы соны пайдаланатындар сонда келіп жатыр, соған өте қуаныштымыз. Шала туған сәбилерді күтуге арналған осындай аппараттар бұл орталықта бұрыннан бар болғанмен жетіспейтін. Бүгін сол олқылықтың орны толып отыр. Мамандар мұндай құрылғылардың көмегі арқасында шала туылған балалардың өлімі күрт азайғанын айтып отыр. Жабдықтардың тиімділігіне ата-аналар да көз жеткізген. Демалуға көмектесті, бұл тұңғыш балам. Осында жағдай орын алғанда қатты қорықтық. Дәрігерлер көп көмектесті. Қазір өзі демалады, тамақтанады да. Облыстық перинаталдық орталық енді өзге перзентханаларда дүниеге келген сәбилерді де қабылдай алады. Бұл мерзімнен бұрын туылған балалардың денсаулығын жақсартуға үлкен септігін тигізбек дейді дәрігерлер. Ермек Елберген, Хайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.